Қағаз. Қазіргі кезде қағаз секілді материалсыз өмір сүрілатын адам жоқтың қасы болады. Қағаз жасау технологиясын көбіміз біле бермейміз. Қарап тұрсаңыз, оның қолданылмайтын аясы жоқ. Мысалы, ол тұрмыс болсын, ол өнеркәсіп болсын, оқу ағартусын айтпағанда. Бір қызығы, қағаз деген сөз латынша бомбациум, яғни мақта деп аталады. Неліктен ағаш емес мақта деген сауал туындайды? Өйткені бастапқыда минерал қосылған талшықты иран материалы қағаз ретінде пайдаланған. Қағаздың бұл түрі сурет салуға, бір нәрсені орындауға арналған болатын. Оны целлюлозадан, яғни өсімдіктен және шүберектен, макулатура секілді шикізаттардан жасаған. Қағаз аспан асты елінде ойлап табылды деп есептеледі. Қытай жылнамашысы бұл материал біздің заманымыздың 105-ші жылы пайда болған, ал оны ойлап тапқан Цай Лунь деп жазады. Ең алғашқы қағаз жібек ағашының қалдығы мен кендір қалдығынан жасалған деген пікір бар. Кендір қалдығының үгіндісі күл және шүберекті пайдаланған. Кейіннен бұның барлығын келіде түйіп, қайнатып қойып, кейін сабанға жайып қойған. Содан кейін жақсылап тұрып таспен нығыздап, кептіріп қояды. Осының барлығына өткеннен кейін ең алғашқы қағаздың түрі пайда болады. Алайда бұл ойды жоққа шығарушылар да аз емес. Бір қызығы, бұған дәлел ретінде археологтардың тапқандарын келтіруге болады. 1957 жылы Баоция өңгірінде Қытайдың Шанси аймағындағы мазардан қағаз қалдықтары табылады. Қағаздың бұл түрі зерттеліп, біздің дәуірімізге дейінгі 2-ші ғасырда жасалғаны анықталады. Қарап тұрсаңыз, Цай Лунға дейін қағазды біреу ойлап тапқан. Бұлай болуы әбден мүмкін. Себебі технология сарай қызметшісінің қолына түскенге дейін дамыған болатын. Сарай қызметшісі бұл ойды тәжірибе жүзінде жүзеге асырып, жаңалық ашушы болып шыға келеді. Бұл билік пен байлықтың мәселесі. Кейін археологтар тағы бір жаңалық ашып, Дунхуанның маңайында біздің заманымызға дейінгі 8-ші ғасырмен даталанатын қағаз қиындыларын табады. Десек те, бұл жаңалық кең тарап, өндіріс жағы жетілдіріле бастайды. Қағаз кендірден, ал одан бұрын жарамай қалған жібек қалдығынан жасалынған болатын. Келе-келе шеберлер тәжірибе жасай бастайды. Цай Лунь жасаған қағаз түрі қалың, бірақ тез сынғыш болған. Сондықтан басқа түрін ойлап табу керек еді. Қағаз беті жылтырамайтын төзімді болу үшін ертеде оған крахмал не желім қосқан. Түсі жағынан жақсы болып көруін үшін қағазға табиғи бояу қосылған. Қағаздың қолдану аясы да қызығушылық туғызады. Бастапқыда аспан асты елінде зат орау үшін пайдаланылған, ал жазу сызу ретінде қолдану үш патшалық дәуірінде ғана бастау алады. Тан әулеті кезінде әжетхана қағазы мен шай орайтын қағаз қап, ал Сун әулеті заманында қағаз ақша пайда болады. Төңкеріс жасаған жаңалық дүние жүзі бойынша тарай бастайды. 7-ші ғасырдың басында қағаз жасау ісі Корея мен Жапонияда белгілі болады. Ал 150 жылдан кейін тұтқындар арқылы арабтардың қолына түседі. 6-8 ғасырларда қағаз жасау ісі Орталық Азияда жүзеге асырыла бастағаны белгілі. Аббасидтер әулетінен шыққан халиф Харун ар-Рашид заманында сонау 8-ші ғасырда қағаз жасау ісі ашылғанын көбіміз біле бермейміз. Мұндай өндірістің болашағы зор болатындығын халиф уәзірі Жафар ибн Яхья айтқан болатын. Уәзір Қытай еліне барып, қағазды көрген деп есептелінеді. Құнды материал бей-берекет ысырап пен қолданғанына қайран қалады. Қағазға мата, тағам оралып, кейін оны қоқыс ретінде тастаған. Елге қайта оралған қызметшісі қағаз жасау ісін ашуға бел буады. Ең тұңғыш қағаз жасау фабрикасы Самарқандта Талас шайқасынан кейін 8-ші ғасырда ашылды. Фабрикада 751 жылы болған Талас шайқасындағы тұтқындалған қытайлар жұмыс істеген. Бір қызығы, бастапқыда ескі мата мақтадан жасалғанын туралы деректер келтіріледі. Әйтсе де жаңалықта болған. Қайнатылған қағазды келіде түйудің орнына арабтар оны ұнтақтап жайған. Қағаз өндіру индустриясының дамуына кітап бастыру ісінің енуі біраз әсер етеді. Араб технологиясы бойынша қағаз жасау ісін Еуропада алғашқы болып Испания елі шамамен 1150 жылы бастайды. Ал жаңалықты 1698 жылы соңғы болып игере бастаған Швеция болатын.
жаңалық дүниені тез арада шарлап кетеді. Қағаз жасау технологиясына егжей-тегжелі тоқтап кетелік. Мынадай ғажап дүние пайда болу үшін 30 түрлі операция қажет. Әуелгі кезде қағаз жасау үшін бір адам меңгеріп алады деп шешілген. Кезінде Цай Лун қағазды жалғыз өз жасап шыққан. Егер өнеркәсіп деңгейінде айтар болсақ, бір адамның шамасы жетпейтіні анық. Әйтпесе, шығыс материалы өте аз көлемде болады. Баспа білдегінің ашылуы көп материалды қажет етті. Сол себепті қағаз өндірісі еңбек түрінің бөлінуін талап етті. Былайша айтқанда, бір маманнан екінші маманға дегендей. Бір айта кетерлігі, дәл осы технология бүгінге дейін қолданыста келеді. Өндірісте ең басты маман көсеуші болатын. Ол өз жұмысын ең маңызды нәрсе төрт бұрыш пішінді түбі торлы болып келетін құралмен жүзеге асыратын. Құрал қағаз массасы құйылған ыдысқа батырылып, тез арада суырылатын. Сапалы қағаз бетін алу үшін су сорылғаннан кейін қалатын талшықты қабат тегіс болу керек. Көсеуші басқа шеберлерге қарағанда қағаз өндірісінде біраз бұрсатылыққа, айрықша құқыққа ие болатын. Өйткені оның жұмысы ауыр болатын, қара күш пен ептілікті қажет етті. Түрлі жеңілдік пен құрметке ие өз ісінің хас шебері майталман адамдарғана көсеуші бола алатын. Көсеуші өз жұмысын аяқтағаннан кейін өз ісіне қабылдап алушы кіріседі. Ол шұғадан тоқылған арнайы төсемге талшықты массаны аударып жаяды. Қағаз бетін бір-бірінен бөліп алу үшін арнайы төсем салып, сыққыш пен суын сығады. Былайша айтқанда, бастапқы кезде тегістеледі. Мұны тез арада жасау керек болатын. Себебі, сұйық қағазға желім мен крахмал қосылатын, сөйтіп, материал дұрыс пішінге ие болып, немесе қалыңдау түрде лезде қатып қалатын. Қағаз жасау ісінің соңғы кезеңі кептіру. Қағаз беті сыққыштан алынып жазылады. Содан кейін құрыстырысты жазатын құралға салынып тегістеледі. Бір қызығы қағаз фабрикасын қағаз диірмені деп атаған. Бұлай аталуының себебі өндіріс үшін қажет елітінді дән секілді диірмен арқылы өткізіліп үгітілетін. Оның үстіне көп жағдайда диірмен өзеннің маңында тіпті өзеннің үстіне де салынатын. Мінекей осылайша өзеннің судың қуаты күші пайдаланылатын. Алғашқы қағаз диірмені 1276 жылы Италияда пайда болған. Суға жақын орналасудың қандай қажеті болды деген сауал туындайды. Біріншіден, барлық ерітіндіге су қажет. Екіншіден, қағаз жасайтын диірмен қозғалу үшін сол баяғы су қажет. Суға жақын орналасқан фабрика жұмысшылары санын азайтып жұмысты жеңілдетуге тырысады. Қағаз өндіру ісінің ілгері жылжуына себепші болған 17-ші ғасырдың екінші жартысында ойлап табылған үгітуші рол болатын. 18-ші ғасырдың аяғына таман рол қағаз массасын көп мөлшерде жасауға мүмкіндік береді. Үгітетін рол құралы аз өнім беретін түйісін алмастырып, 2 ғасыр бойы негізгі жабдықтың түрі болады. Үгіту бірнеше кезеңдерден тұрады. Целлюлозаның бөртінуі, ісінуі, сыртқы фибрилдеу, ішкі фибрилдеу және талшықтың бетін реттеу. Дегенмен де, диірменде қолдан құюсы сақталып қалады. Оның негізгі мақсаты қағазды көсеп алу, ал бұл өндірістің өсуін біраз тежеген болатын. 1798 жылы француз өнертапқышы Никола Луи Робер қағаз жасайтын машинаға патент алады. Бұл нағыз төңкеріс болатын. Ғалым қағаз құю ісін үздіксіз қозғалатын тор арқылы жүзеге асыра бастайды. Оның қағаз жасайтын жабдығы ағаштан шабылған, қолдың күшімен жұмыс істейтін. Шамамен 4,5 шаршы метрді алатын. Сұйық қағазға арналған ыдыс ағаш білдекке қойылатын. Көсейтін барабан ыдыстағы сұйық қағазды көсеп алып, жезден жасалынған ұзын себетке құйылатын. Жез себет ағаштан жасалынған 2 цилиндрге кекізілген. Сол кезде мұндай құрылғы ғылымдағы нағыз төңкеріс жасарлық оқиға болды. Үкімет ғалымға патентпен қоса 3000 франктен тұратын сыйақы тағайындаған екен. Қағаз жасайтын машинаның кемшілігі жеткілікті болатын. Машина көсеушіге қарағанда жылдам жұмыс істесе де сапасы нашар қағаз шығаратын. Дәл осы ақаулық оның кең тарауына кедергі болды. Роберттің мақсаты сапалы қағаз өндіру жағынан шебер адамға бақталас болатын құрылғы ойлап табу болатын. Ғалым машинасын жетілдіріп, қол еңбегін ығыстыруға
болатын түсінген еді. Ойлап тапқан машинаны жетілдіруге қаржы таппаған соң, Роберт өз патентін сатып жібереді. Роберттің патентін іскер ағылшын ағайынды Фрудлинелер иемденеді. Олар құйу ісін механикаландыруды жалғастырып, 1806 жылы өздерінің қағаз жасайтын машинасын патенттейді. Ағайынды Фрудлинелердің арқасында қағаз жасайтын машина жетілдірілген еді. Бір жылдың ішінде екі машина құрастырылып, Фрогмор және Ферд Форшер қағаз фабрикаларына орнатылады. Қысқы уақытта қағаз жасайтын машина қол еңбегін толығымен ығыстырып шығарады. Ал осындай керемет машинаны ойлап тапқан Никола Луи Робер кедейлікте көз жұмады. 19-шы ғасырдың орта шенінде қағаз өндіретін құрылғы үздіксіз және көп жағдайда автоматты түрде жұмыс істейтін күрделі агрегатқа айналады. Ал 20-шы ғасырда қағаз өндіру ісі ірі жоғары механикаландырылған өнеркәсіп саласына айналады. Қағаз жасау үдерісін жіті қарастырып көрелік. Қазіргі заманғы қағаз өндіретін машина өздіксіз жұмыс істейтін өндіріс түрі болып келеді. Өндіріс нәтижесінде талшықты суспензиядан қағаз бен картон жасалынады. Агрегаттың екі түрі бар. Себепті тор жалпақ столдың және тор домалақ цилиндрлік. Столды қағаз жасау машинасы едәуір кең тараған. Оның көмегімен қағаздың негізгі түрлерін жасайды. Бұл құрылғы торлы, сыққыш, кептіретін және өңдеу бөліктерінен тұрады. Қағаз жасау үшін өсімдік негізіндегі сұйықтық қажет. Сұйықтық ұзын талшыққа ие. Сумен араласқан кезде біркелкіде икемді, иілімді масса пайда болады. Мұндай қасиет келесі материалдарда бар. Целлюлоза оны ағаштан және бір жылдық өсімдік кең түрінде алынады. Макулатурада қағаз қалдығы, шүберек, табиғи материал болуы тиіс. Кей жағдайда бастапқы шикізат жүн немесе минералды талшық, яғни асбест қосылады. Бұл материалды керек өнімге айналдыру үшін қағаз жасайтын арнайы жабдық қажет. Технологиялық үдеріс бірнеше кезеңнен тұрады. Бірінші кезеңде қағаз массасы дайындалады. Құрауыш материал үгітіліп, араластырылады. Пайда болған субстанция желімделіп боялады. Бастапқы шикізатты үгітіп, түйу үшін рол дискілі және конусты диірмен секілді қағаз жасайтын арнайы жабдық қажет. Қағаз беті суды итеріп, қасиетке ие болу үшін сұйық қағаз желімі қосылады. Ал механикалық жағынан мықты қағаз алу үшін жануар майы мен крахмал қосылады. Дымқыл күйде де қағаз берік қалпын сақтаған дұрыс. Ол үшін формальдегидті шайыр қажет. Қағаз ақ және тегіс болу үшін ақсас, каолин, сел немесе ақ ұлпа, тальк секілді минералды заттар қосылады. Мұндай қағаз жылтыр қағаз деп аталады. Сондай-ақ анилинді немесе минералды дақта қосылады. Электр қуатынан аушалайтын немесе сұйықтықты сындыретін арнайы қағаз онымен алған кезде оған желім қосылмайды. Бастапқы шикізат ретінде күріш сабаны немесе кендір талшығы болса, ағартытын қажеті жоқ. Себебі кәдімгі целлюлоздан біршама ақ болып келеді. Тазартылған қағаз массасы сорғы арқылы ыдысқа түседі. Бұл ыдысқа су құйылады да масса түрлі қоспадан тазартылады. Содан кейін тор көзді бөлікке жіберіледі. Бұл бөліктен кейін сыққышқа өтеді. Сыққыштан кейін мынадай қағаз жасайтын машинаға өтеді. Қағаз жасайтын машинаның ішінде қағаз алдын ала жартылай кептіріледі. Содан кейін барып мына жерде оған жылтылдақ, яғни жылтылдатқыш нәрсе жағылады. Содан кейін барып қағаз массасы толығымен кептіріледі де ары қарай орамдарға оралады. Қағаз 2-3 қатар болып орналасқан білекті сыққыш арқылы бір мезгілде вакуум мен қысым әсер етіп өткізіледі. Сыққыдан өткізу үрдісі жүннен жасалған екі шұғаның арасымен жүзеге асырылады. Жүннен жасалған шұға ылғалды өзіне сіңдіріп алады да қағазды ары қарай жылжытады. Сонымен қатар нәзік қағазды бүлінуден сақтайды. Қағаздың тығыздығы мен тегістігін күшейту үшін көп жағдайда қосымша тегістегіш сыққыш қолданылады. Құрғақтық көрсеткіші 45% қағаз төсемі кептілетін бөлікке жіберіледі. Қағаз жасайтын машинаның бұл бөлігі айналатын цилиндрден тұрады. Цилиндр шахмат ретімен орналасқан және бумен қыздырылады. Өндірістің бұл кезеңінде қағаз төсемі шұғаның көмегімен қыздырылған цилиндрге басырылады. Осылайша қағаз төсемі жиырылып қалмайды. Төменгі цилиндрден жоғарғы цилиндрге қарай жылжиды. Содан кейін қайтадан төменгі жаққа қарай жылжиды. Кептіру бөлігінде қағаз 7-8% дейін кептіріледі.
Өңді бөлігінде бірінің үстіне бірі болып орнасқан 5-10 шойын білек бар. Салқын сумен ылғалдандырылған қағаз төменнен жоғары білектер арқылы қозғалады. Бұл кезеңнен өткен қағаз тегіс, түзу және бір келке жуандыққа ие болады. Қағаз шыққан кезде ұзын төсем ретінде болады. Төсем айналып тұратын бумаға жеткізіліп, сонда оралады. Содан кейін суперкаландр деп аталатын құрылғыға жіберіледі. Бұл құрылғы қағаз шығару үшін арналған 5-8 біліктен тұратын бірінің үстіне бірі орнатылған батареяға ұқсайды. Жоғарғы біліктен төмен жылжып, қағаз тығыздана түседі де қалыңдығы бір қалыпқа келтіріледі. Пайда болған қағаз төсемі белгілі форматта кесіледі, немесе қағаздың мақсаты түріне байланысты оралады. Бір қызығы, қағаздың бағасы қолданылған технологияның күрделілігіне қатысты қойылады. Қағаз өндіру технологиясы қасиет жағынан түрлі қағаз алуға мүмкіндік береді. Негізгі үш қасиетті бөліп қарастырады. Құрылымдық, механикалық, оптикалық және химиялық. Механикалық қасиет жағынан құрылым көрсеткішіде келесідей түрде болады. Масса, көлем көрсеткіші, қағаздың басты көрсеткіші. Қағаз салмағы ауданымен есептелінеді. Қағаздың бағасы осы көрсеткішке сай бекіледі. 1 метрге 2 болып келеді. Сонымен бірге қағаз қалыңдылығы да маңызды. Қағаз жасау саласында бұл көрсеткіш қағаз беріктілігін анықтайды. Тағы бір маңызды қасиетті қағаздың бетінің тегіс болуы. Бұл оның сыртқы пішінінің көрсеткіші. Тұтынушының көбі қағаз бетінің тегістігіне көп көңіл бөледі. Себебі мұндай қағаз жазуға, түсіруге өте ыңғайлы. Қағаздың оптикалық қасиеті қызығушылық туғызады. Сондай қасиеттің бірі қағаздың ақтығы. Бұл көрсеткіш қағаз өнімінің қаншалықты ақ түсті болуын анықтайды. Қағаздың бұл қасиетіне көңіл көп бөлінеді. Алайда мұндай көрсеткіш жазу сызуға қатысты болса ғана маңызды болып келетін атап кеткен жөн. Алайда тауарды қаптауға арналған қағаз өнімдергенде бұл қасиет аса маңызды емес. Сонымен қатар қағаздың осындай қасиеті туралы қозғағанда сыртқы фактордың әсері жайлы айта кету керек. Мысалы, күннің әсерінен қағаз оңып, сарғыш түске боялатын барлығымыз білеміз. Оның оңып сарғаюы қағаз сапасына байланысты. Бетінің екі жағына да баспа түсетін болса, қағаздың мөлдір еместігі маңызды рөл атқарады. Жарық өткізгіштік қасиетін анықтау үшін маман көк түсті жарық сүзгісін қолданады. Түссіз мөлдір емес қасиетпен қоса мөлдір көрсеткіш те бар. Селдір мөлдір қағаз калька деп атайды. Қағаздың бұл түрі сызу, көшірме жасау, тігін өнеркәсібінде және де тағы басқа салада қолданылады. Мамандар қағаздың химиялық қасиетіне де жіті көңіл бөледі. Қағаздың химиялық қасиеті дегеніміз қағаз жасалынатын материал, яғни ағаштың түрі. Бұл көрсеткіш қағаздың барлық көрсеткіштерінің негізі болып келеді. Физикалық, электрлық және оптикалық жағынан. Қағаздың химиялық құрамы оның мақсатына байланысты. Мысалы, азық-түлікке арналған қағазда зиянды да улы заттардың мөлшері мүлдем болмауы тиіс. Жоғарыда айтылып кеткен қасиеттен бөлек қағаз келесідей көрсеткішке ие. Талшық құрамы мен ластану дәрежесі. Бұл көрсеткіштер зертхана жағдайында микроскоп арқылы тексеріледі. Қағаз сапасының көрсеткіші ретінде келесі қасиеттерді жатқызуға болады. Қағаздың ақ болуы, оның бетінің тегістігі, бүктелу қасиеті. Сонымен қатар қағаздың қалың болуы, оның көлемінің массасы, желім дәрежесі. Осы көрсеткіштердің барлығы қағаз сапасына әсер етеді. Қағаз қолданылмайтын саланы елестету, еске түсіру қиын ақ. Бұл материал 10 түрлі топқа бөлінетінін көбіміз біле бермейміз. Ең бірінші топқа әрине баспа қағаз жатады. Екінші топқа сәндік, декоративтік қағаз жатады. Ол кітап түптегенде, кітап журнал өнімін безендіргенде қолданылады. Қағаздың мұндай түрінің беті боялған, тегіс, мықты болып келеді. Кейде беті барқыт, мәрмәр, тері секілді заттарға құсатылып жасалынған. Көбінде бұл қағаздарды біз түптеу кезінде қолданамыз. Үшінші топқа біз жиі қолданатын қағаз түрі жатады.
машина мен жазу, жазу сызу, сөйлет салуға арналған қағаз. Бір қызығы, қағаздың бұл түрі жазу қағаз деп қарапайымған аталады. Ол түрлі түсті, дәптер, пошталық, машина мен жазатын, ротаторлы, көшірме мен сызуға арналған болып бөлінеді. Бұған батман, қағазды калька мен мөлдір сызу қағазын да жатқызуға болады. Ерекше қағаз түрлері бар. Былайша айтқанда электротехникалық қағаз түрі. Ол электр техникасын оқшаулау үшін қолданылады. Телефонды, конденсаторлық, жартылай өткізгішті кабельдік секілді түрлері де болады. Мысалы, қант, шай, жеміс, жидек, шыны, ыдыс, тоқыма өндіріс секілді заттарға байланысты түрлі қағаздар қолданылады. Сонымен қатар, жарыққа сезімтал мен фотографиялық қағаз түрі де бар. Оларды фотографтар қолданады. Хроматографияда сіңдіру қасиеті жоғары қағаз қолданылса, сорғыш пен сүзбе қағазы түрлі салада қолданылады. Өнеркәсіптік техникалық қағаз түрлері бар екендігінде атап өту қажет. Қағаздың бұл түрлері сынапты мырыш бөлшектерін алуға, химиялық жолмен алынатын электр қуатын және каландырлық қағаз, сонымен қатар патронды қағаз және де суда еритін перфокарталар дайындайтын жылу сезгіштік электрографияда кеңінен қолданылатын қағаз түрлері бар. Қағаз өзінің негізгі мақсатында ғана қолданылып қоймай, сонымен қатар біраз нәрсенің негізі де болып келеді. Негіз болатын материал қоспалармен араластырылады, өңделеді. Өңделген материалдан мынадай заттарды шығаруға болады. Мысалы, қатты қағаз, картон, түрлі түсті қағаз және тұрмыста жиі қолданылатын зымпара қағаз. Бұған жылтыр, термореактивті, көшірмелі, парафинделген қағаз бен пергамент жатады. Фотосурет пен фотокалька қағазы қаптайтын, сүт өнімдерін орайтын, гигиеналық, майлық, сулылық, желімді қағаз, бір-біріне жабыстырылған картон секілді қағаз түрлерінде айтып кетуге болады. Қағаздың барлық түрі өсімдік материалынан жасалынбайтыны сізді таң қалдырады. Негізі полиэтилен мен пропиленнен тұратын қағаз түрі де бар. Мұндай қағазды біз синтетикалық қағаз деп атаймыз. 10 жылдан астам бұрын кең таралған қағаз болып аталынады. Бұндай қағазды біз қазіргі таңда полиграфияда жиі қолданамыз. Баспаға арналған қағаз бұл пішін өте өзгертпейді. Бұл жібек секілді болып, беті теп-тегіс орналасқан. Бұны біз арнайы қасиеті болған үшін фотосурет баспаға шығару үшін қолданамыз. Перфорация секілді түрлі үдеріске икемділігі мен тез кебе алатын қасиетінің арқасында қағаздың бұл түрін фольгамен, яғни жұқалтырмен бедерлеп, тігіп байлау үшін қолдануға болады. Полимерлі материалдан жасалынған қағаз бұл өте төзімді болып келеді. Бұны біз бүктеу өте қиынға соғады, бұған біз біраз күш жұмсаймыз. Бұл суға және күн сәулесіне өте төзімді болып келгендіктен біз оны көбінесе далада ілінетін жарнамаларға ілеміз. Синтетикалық материалдан жасалынатын қағаз экологиялық жағынан қауіпсіз болып келеді. Бір қызығы, оның құрамында хлор болмағандықтан, мұндай қағаздан ойыншық жасағанда тағам өнеркәсібінде кеңінен пайдаланылады. Кейін кәдімгі пластикалық материал секілді қайтадан пайдаға асыруға болады. Қағаз жасаудың күрделі үдерісі әрдайым жетілдірілу үстінде. Қазіргі заманғы қағаз өнеркәсібінің басты мақсаты материал көзі болып келетін ағашты ақылмен пайдалану. Сол себепті бұл саланың болашағы қайта өңдеу ісі болмақ. Көптеген қағаз фабрикасы макулатураны қайта өңдеуге көшуде. Қағаз адам баласы ойлап тапқан нағыз төңкеріс жасарлық жаңалығы. Онсыз бүгінгі күнімізді елестету мүмкін емес. Бұл бағдарламаны Білім және мәдениет телеарнасының 3W BMTV.kz сайтынан көре аласыздар.